Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламыздағы жауған қар елді әбден әбігерге түсірді. Тілшіміздің арнайы репортажы. Күтпеген жерден қар жауып, тез түсіп өтті. Әл балонда ұстырып үлгермедік. Облысымыздың автожолдары биыл қаншалықты жөнделді. Облыс әкімдігінде осы мәселе қаралды. Шахтер өз алаңда биылғы маусымның соңғы матчын өткізді. Кеншілер командасы тағы да жеңіліс тапты. Тяжелейшие погодные условия. Но тяжелые были, конечно, для обеих команд. Облысымызда қардың 5 күндік мөлшері бір тәулік ішінде жауды. Таңертеңнен бері толастамаған ақ ұлпа тұрғындарды едәуір әбігерге түсірді. Көпшілік қысқы киімін әзірлеп үлгермеген. Жапалақтай жауған қар әсіресе көлік жүргізушілеріне зиян келтіріпті. Соңғы 2 күн ішінде облыста 15 жол апаты тіркеліп, бір адам қаза болған. Бір тәулік ішінде түскен қалың қар коммуналдық қызметтерді тығырыққа тіреп, көлік қозғалысын қиындатты. Күн ұзаққа жауған ақ ұлпаны тазалауға жұмылдырылған 86 бірлік техника қазір тынымсыз қызметте. Ал қолына күрек алып шыққан адамдар саны одан да көп. Жаңбырдан кейін жауған ақ ұлпа кешкілік қатып жолды көктайғақ қайналдырды. Соның салдарынан 2 тәулік ішінде болған 15 жол апатынан 14 адам жапа шексе, тағы біреуі қаза тапқан. Бұдан өзге Қарағанды Балқаш тас жолында болған апаттан 5 адам ауыр жарақатпен емханаға түскен. Жол көлік оқиғасы кезінде автобуста 21 адам болған, алдын ала болжам бойынша жүргізуші көліктің басқаруына ие бола алмай аударылған. Қазір Қарағанды Балқаш бағытындағы тас жолында қозғалыс тоқтаған, ал жылдағыдан ерте түскен қалың қар тұрғындардың біразын әбігерге салды. Енді қазір осы бір жартай шығар, 2-7. Ерте түсті, жоқ, нормаль, күн жылы, жақсы, ашық. Мынау қыс күтпеген жерден қар жауып, тез түсіп өтті. Әл балонда ұстырып үлгермедік. Ал қар тазалағыштар тәулік бойғы жұмыс тәртібіне көшкен. В целом работы коммунальных предприятий города. Қаланың орталық көшелерін тазалап, жолдарға құм төседік. Қар ерте түскеннен сәлесеңгіріп қалдық, бірақ қысқа дайынбыз. Есесіне дөңгелек ауыстыратын орталықтар пайдаға кенелді. Тек бір тәуліктің ішінде ғана орталық жұмысшылары 100-ге жуық жүргізушіге қызмет көрсетіпті. Екі күннен бері маза жоқ. Бұндай әлі болмаған, алдын ала жазылады адамдар. Бірақ соның өзінде бос орын жоқ. Бір тәуліктің ішінде 84 көлікке қызмет жасадық. 2 бригада жұмыс істейді. Ал синоптиктер ауа райы әлі 2-3 күн бойы құбылады деп отыр. Табиғаттың мінезін бақылайтын мамандар күн райының тек қараша айында ғана ашылатынын айтады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақан Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы облысымыздың 770 шақырым көлік жолдары күрделі жөндеуден өтуі тиіс болатын. Тиісінше оған бюджеттен 33 миллиардтан астам қаржы да бөлініп, ауылдық жерлердегі жолдарда жөндеуден өтуі жоспарға енді. Жыл басынан бері бұл жұмыстар қалайша іске асты. Бүгін облыс әкімдігінде тиісті сала басшылары осы мақсатта есеп берді. Басқарма жыл сайын облыстық маңызы бар көлік жолдарын қайта жаңарту, күрделі орташа жөндеу бойынша жұмыстар жүргізуде деп бастады сөзін Мақсұт Қожанов. Қазіргі уақытта облыстағы жалпы пайдаланатын автомобиль жолдарының желісі 12 мың шақырымнан асып жығылады. Қысқы маусымда жолдарды қардан тазалауға 656 бірлік техникада сақадай сай тұрған көрінеді. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде де бір қатар жолдар ретке келтіріліпті. По автомобильным дорогам республиканского значения 161 километр, по автодорогам областного значения... Жоспардағы 770 шақырымның ішінде 161 шақырым көлік жолдары, республикалық деңгейдегі маңыз бар жолдар. Оның ішінде 35 шақырым, оны қалалар дамыту бойынша жөнделіп, 86 шақырым Қарағанды қаласы ішінің жолдар жөнге келтірілді. Бизнестің жол картасы бойынша 200-ден аса шақырым аумақ жөнделді. Ауылдық жерлерде 82 шақырымды құрап отыр. 17 жылу орындары жол жиектеріне орналасатын болады. 2010-2012 жылдар аралығында Қарағанды облысындағы автомобиль жолдарының құрылысына қайта жаңартылуына жөндеуіне 27 миллион теңгедей ақша бөлініп, 386 шақырым жол жөнделген. Қарағанды облысының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы мемлекеттік мекемесінің 2011-2015 жылдарға арналған стратегиялық жоспары туралы бағдарлама әзірленіп, автомобиль жолдарының жыл сайынғы күрделі жөндеуден өтуі динамикасы да артып отыр. Проведение ремонтной кампании автомобильных дорог области их подготовки или уже... Облыстың автомобиль жолдарының желісі тиісінше жұмыс істеуін және тұрақты дамуын қамтамасыз ету жөніндегі тиімді жұмыстарға оң ықпал еткен жөн.
жаңартуға, не болмаса күрделі жөндеу жүргізілетін жол учаскелеріндегі жолдарға техникалық сараптамаларда толықтай болған дұрыс. Ресурстық базасы болып отырған бағдарламаны іске асыру үшін республикалық, облыстық және жергілікті бюджеттен қаражатты бөлінген. Сондықтан барлығын түбегейлі шешіп барып кірісу қажет. Жин соңында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасына моноқалалар дамыту және бизнесінің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жөнделіп жатқан жолдарды қатаң бақылауға алуды жүктеді. Сонымен қатар әр аудан қала әкімдеріне қыс мезгіліне арнап арнайы топ құрудың қажеттігін жеткізді. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Марат Күлтенов, бірінші Қараған, телеарнасы. Облысымызға қарасты алыс ауыл аймақтардағы амбулаториялық орталықтардың қатарына келер жылы 34 жаңа ғимарат қосылатын болды. Маңызды жоспар жүзеге асса, ақалаттылар тарапынан кадр мәселесіндегі олқылықтар да бір жақты болатын көрінеді. Бұл жөнде облыстық денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі Ержан Нұрлыбаев кезекті аппаратты жиында мәлім етті. Сонымен қатар аймағымыздың бас дәрігерінің айтуынша, талайдың жүйкесін тоздырып келе жатқан туберкулез ауруына шалдығушылар саны азайып, халықтың салауаттылығы да біршама артып келе жатыр. Ержан Нұрлыбаев өз баяндамасын көптеген ауыл аймақтарға бюджеттен бөлінген қаржыны қалай игергендігінен бастады. Ағымдағы жылы селолық жерлерге 24 санитарлық көліктер берілсе, 57 медициналық жабдықтар жаңадан алыныпты. 5 аурухананың жылту қазандықтары жөнге келтіріліп, жалпы сомасы 111 миллион теңгені ел игілігі үшін жаратқан. 2014-2016 жылдарға арналған денсаулық сақтау ісінде түпкі нәтижелер мен межелі көрсеткіштерге қол жеткіздік дегенді алға тартқан Ержан Нұрлыбаев аймағымызда өлім жітімнің де біршама азайғандығын атап өтті. За 9 месяцев 2014 года проведено 2270 телемедицинских консультаций. Биылғы жылы 24 жас маман ауылдық жерлерге жұмысқа алынды. Туберкулез ауруының алдын алу жұмыстары арқасында 6%-ға кемісе, өлім жетімде өткен жылдың осы уақытымен салыстырғанда 7%-ға төмендеді. Денсаулық сақтау шараларын жүргізу барысында ақпараттық тұрғыда 1000-нан астам сапарлар болып, көптеген адамдарға ақыл кеңестер берілді. Шыны керек, емханалардағы емдеу сапасы да артып келеді, жабдықтары да жаңару үстінде. 2014-2016 жылдарға арналған денсаулық сақтау ісінде түпкі нәтижелер мен межелі көрсеткіштерге қол жеткізіп, саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмыс атқаруда. Атап айтқанда, тұрмыс-тірліктің әлеуметтік деңгейін көтеру, көрсетілген медициналық көмектің сапасын арттыру секілді жағымды факторлардың әсерімен адамның өмір сүру мерзімін ұзартуға қол жеткізу болып табылады. Осы уақытқа дейін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков амбулаториялық деңгейдегі емдеу кезінде қажетті дәрі-дәрмекті тегін босату үшін қосымша қаржы бөлді міндеттеген болатын. Қабылданған шаралар мен атқарылған ауқымды жұмыстардың нәтижесін тыңдаған аймақ басшысы жұмысына салық қараған аурухана басшыларының жұмыстан қуылатынын да қатаң ескертті. Вот эти вопросы, они находятся только в плоскости организации работы. Біздің басты талабымыз да, мақсатымыз да халық денсаулығын жақсарту, адам өмірі ұзақтығының орташа жасын ұлғайту. Ал жыл сайын миллиондап бөлінген қаржыны дұрыс игере білсек, халық салауаттылығын ретке келтіре аламыз. Тегін ем алатын, не болмаса дәрі алатын мүмкіндіктегі жандарға барлығын насихаттап, хабардар қылуды тапсырамын. Алайда қызметін дұрыс атқармай елге пайдасын тигізе алмағандар орнынан босатылуы тиіс. Аппарат кеңесін қорытындылаған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков міндеттерді ілкімді іске асыру және жұмысты жүйелі жүргізу мақсатында қалалар мен аудан әкімдерінің сондай-ақ тиісті басқармалар басшыларының алдына тиянақталған талаптар қойды. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабас, Марат Күлтенов, бірінші Қараған, телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон,
мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қаламызда шығармашылықпен айналысатын жандардың Art Fashion 2014 фестивалі ұйымдастырылды. Көрмеде дизайнерлер, бишілер, қол өнер шеберлері, түрлі өнер адамдары өз өнімдерімен тамашалаушыларды таңғалдырды. Аталмыш шара Қарағандыда өнерлі жандардың мүмкіндігін кеңейтпек. Көрмеге қойылған әр түрлі қол өнер бұйымдары, тележобалар, көздің жауын алатындай көркем туындылар көрген адамды еріксіз қызықтырады. Өнерлі жандардың фестивалі Қарағандыда көп бола бермейтіндіктен қатысушылар мен қызықтаушылардың көңілін бір серіп тастады. Вообще здесь сегодня проходит большой фестиваль моды и стиля Art Fashion 2014. Мұнда жаңа стильдер Art Fashion 2014 фестивалі ұйымдастырылуда. Атап айтқанда фотокөрме, әшекей бұйымдар және жаңа киім үлгілері көпшілікке көрсетіледі. Шығармашылы орта қалыптасады. Бұл шара заманауи өнімдер мен сән үлгілерін жарыққа шығаруға көмектеседі. Теміртаудағы әлем балалар және жастар орталығында 4 жастан 20-ға дейін 150-ге тарта бала тіркелген. Онда арнайы педагогтар сабақ береді. Теміртаулықтар ересектердің қолдан жасаған шоқ жұлдыздар бейнесінде киімдерді көпшілік назарына ұсынды. Вы знаете, эта коллекция вынашивалась очень долго. Обычно мы как-то быстрее все. Бұл коллекция бірден жасалған жоқ, көптен ойда жүрді. Шоқ жұлдыздар белгісіндегі костюмдерді лайықты дизайнмен тігуге тырыстық. Мамыр айында дайын болды басында киімдердің бірнеше түрі ойымызда болғанмен өз фантазиямызды пайдаландық. Негізінен киімдердің үлгісін ойлап табуға уақытымызды көп жібердік. Қоғамда руханияттың батысқа еліктеп өрістеуі түрлі жағдайға жеткізуі мүмкін. Сондықтан келешекте халқымыздың бай мұрасы ұлттық өнері көрсетілсе, шетелдіктер қазақ халқының өнеріне бой ұсынар еді, көрермен қауым. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші қараған телеарнасы. Шахарымызда қайталанбас көріністерімен Ресей циркі өз өнерлерін көрсетті. Бұл керуеннің басқалардан ерекшелігі теңіз итбалықтарының сахна төріне шығуы. Одан өзге көңілгейді көтеруге әуестенген сайқы мазақтар, жүріп бара жатқан жылқының үстіне бір-бірден секіретін иттер, шимпанзенің де жасаған әрекеттері халықтың көңілінен шығып, ұмытылмас әсер қалдырды. Қараша айының екісіне дейін жалғасын табатын цирк таланттары көрермендерін құшақ жая күтуде. Осындай өмірлеріне қауіп төндіретін трюктермен көрермендердің көз айымы болған Ресей циркінің акробаттары жиналған дүйім жұртты тамжылтпай бар назарын өздеріне аудара білді. Цирк аренасында жылдар бойы өнерлерін көрсетіп жүргендердің де сахнаға шығар алдында қобалжу байқалатын көрінеді. Бірақ бұл қорқынышты барынша көрсетпеуге тырысамыз дейді әртістер. Демек көрермендердің қолдауын қажет етіп әрбір созылған шапалақ сенімділік пен күш беретіні сөзсіз екені анық. Новый город, волнение, как обычная работа такая. Жаңа қала өне бойымызда толқыныс сезімі бойлап тұр. Көрермен алдында жылдар бойы өнер көрсетіп жүргеніммен қобалжу әрқашан болады. Маған циркте жұмыс істеу ұнайды. Мен кішкентай кезімде өмірімнің жалғасын циркпен жалғастырамын деп ойламаппын. Енді міне бар өмірімді сахнамен ұштастырғаныма еш өкінбеймін. Цирк аренасының көркін ашқан төрт аяқты үйретілген жануарлардың өнері, оның ішінде жылқы мен иттердің көрсеткен нөмірлері қала тұрғындарының қошеметіне иеленді. Әрбір цирк керуенінің маймыл хайуансыз өтпейтіні баршамызға аян. Бойына қулықты да дарта білген төрт жасар Мики кішкентай қарағандылықтарды елең еткізді. Аталған цирк маусымының көрсетілетін нөмірлері де ауқымда. Оның ерекшелігі жайлы әртістер былай деп тілге тиек етті. Тут разные жанры, например, морские львы есть. Мында түрлі жанрлар бар және теңіз итбалықтарының сахна төріне шығуын біздің қойылымымыздың ерекшелігі деп атауға болады. Себебі оларда басқалардағыдай аяқ қол жоқ, тек қанаттарымен өнер көрсетеді. Өте қызықты болады. Келіңіздер, көріңіздер.
9-ші қарашаға дейін қала тұрғындары мен қонақтарды Ресей циркінің өнерін тамашалауға шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер, шатыққа бөленетін хайуанаттар мен цирк әртістері құшақ жая қарсы алады. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбек, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кезек спорт жаңалықтарында еліміздің футбол чемпионаты өз мәресіне жетуде. Қарағандылық Шахтер өз алаңында биылғы жылғы ең соңғы кездесуін өткізді. Жерлестерімізге елордалық Астана клубы қарсылық көрсетіп, Виктор Кумыковтың шәкірттерін 2-2 есебімен тізе бүктірді. Енді келесі кездесуін жерлестеріміз Шымкенттік Ордабасыға қарсы 1-ші қараша күні өткізеді. Бұл кездесу бұрынғы кездесулерден ерекше болды. Табиғаттың тосын мінезіне қарамаған ойыншылар қалың қардың астында өз өнерлерін көрсетті. Астана футбол клубы басымдылықты өз голдарын алып, бар жоқ ойынның 3-ші минутында Стас Покателев қорғаған қақпаға қауіп төндірді. Оңтайлы сәтті астаналық команданың капитаны Танат Нөсербаев пайдалана алмады. Елордалықтардың толасшы шабуылына кеншілер командасы тек Михрет Тапшагиштің соққысымен ғана жауап бере алды. Бірінші тайм соңына қарай Парвайып Нөсербаевты шалып құлатып, қонақтар пенальтиден есепті ашып кетті. Ойынның сапасы жайында ештеңе айта алмаймын. Сапа мүлдем жоқ. Жағдай жасалынбаған. Бір сөзбен айтқанда көңілім толмады. Екінші таймдағы басымдылықта қонақ команданың еншісінде болды. Жерлестеріміз тек қарымта шабуылдарға иек артып, алыстан бағыттаған соққылармен көзге түсіп жатты. Шахтердің қақпасына бірінші таймда пенальтиді дәрі орындаған көрдіп, екінші кезеңде де белсенділік танытып, дубльдің авторы атанды. Тяжелейшие погодные условия. Но тяжелые были, конечно, для обеих команд. Ауа райының қолайсыздығы бүгінгі ойынға көп әсерін тигізді. Екі командаға да ойнау қиын болды. Мен футболшыларға қарсы ештеңе айта алмаймын. Олар қолдарынан келгенін бәрін жасады. Гол соғу үшін бар күштерін салды. Футболдан ел біріншілігінің аяқталуына бар болғаны 2 тур қалды. Виктор Кумыковтың шәкірттері қос кездесуін сырт алаңда Ордабасы мен Қайсарға қарсы өткізеді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Марат Күлтен, 1-ші Қараған телеарнасы. Қазақ боксын барша әлемге паш етіп жүрген Геннадий Головкин кәсіпқой бокстағы 32-ші кездесуін британдық Мартин Мюррейге қарсы өткізеді. Жерлесіміз қазіргі уақытта орта салмақ дәрежесіндегі 3-1 чемпиондық атақты қанжығасына байлап, өзінің мықты екендігін дәлелдеді. Головкинге соңғы рет қазанның 19-ы күні мексикалық Рубио қарсылық көрсетіп, айқастың небәрі 2-ші раундта құлаған болатын. Ендігі кезек Мюррейдікі ме? Бұл сұраққа 2015 жылдың 21-ші ақпанында Монако корольдігінде өтетін кездесуде жауап алатын боламыз. Мюррейде Головкин сияқты 31 кездесу өткізіп, 29-ында жеңіске жетсе, тек бір кездесу ұнытылған, тағы бір айқасында қарсыласымен тең түсті. Ушу Саньда спортынан өткен облыс біріншілігіне облысымыздың түкпір-түкпірінен жиналған 112 спортшы қатысты. Жарыстың жеңімпаздары қарашайының басында Ақтөбеде жалауын көтеретін республикалық турнирге жолдама алады. Толығырақ тілші бейне материалында. Әр жыл сайын өткізілетін Ушу Сандадан облыс біріншілігіне жас спортшылардың кіл мықтысы жиналған. Жекпе-жек шеберлері 17 салмақ дәрежесінде бақтарын сынап, өз ара кім мықтыны анықтады. Биылғы жылғы жарыстың тағы бір ерекшелігі жас жаттықтырушы Алтынбек Байжұмовтың да спортшылары қатысып, жалпы командалық есептің көшін бастады. Қазіргі спортшыларға сәттілік тілеймін. Жылдан жылға өсіп келе жатыр, спортымыз дамып келе жатыр. Ақтөбеде 6-7 күндері, келесі айдың 6-7 күндері өтеді. Жалпы менде 20 спортшы қатысады. Солардың ішінде атап айта кететін болсақ, Ибрагим, Якуб, Бигзат, Жандос секілді балалары болашақта Қазақтың есімін алдыға шығаратын балалар. Облыстық додада 35 келіден жоғары салмақ дәрежесінде өнерін көрсеткен Бигзат Смайыл қарсыластарының барлығын ұтып, жарыс жеңімпаз атанды. Енді ол Ақтөбеде өтетін ел чемпионатында кеншілер шаһарының намысын қорғамақ. Мен 35 плюс салмаққа шығамын. Екі кездесу жасадым, ол екеуінде ұттым. Осы спортқа қатысқаныма 1,5 жыл болды. Ақтауда осы Қарағандыда облыстардан чемпионат Қазақстандардан 3-1 орын алдым. Қарағандылық спортшыларды Ақтөбеде өтетін ел біріншілігімен қоса азиялық әлемдік додалар күтіп тұр. Жергілікті жекпе-жек шеберлері бұл байрақты бәсекелерге қызу дайындықтарын бастады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Марат Күлтен, 1-ші Қараған телеарнасы.
Дүйсенбіге арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.